Бұл жаңалықтар шығарылымы студияда Жанбол Зинолла және әріптесім сурда аудармашы Шырын Қожбанова. Брюссель әуежайында жарылыс ұйымдастырған жанкештілердің аты жөні анықталды. Олар Париждегі қанды қырғынды жасаған Салах Абдесламның сыбайластары ағайынды Бакрауилер. Сонымен қатар үшінші лаңкес Наджим Аллахрауи. Жергілікті полиция өкіліне сілтеме жасаған жергілікті арналар осындай хабар таратты. Ағайынды Халид және Брахим Бакрауилер Брюссельде тұрып білген. Еске сала кетейік, 22 наурыз күні бұл қаладағы халықаралық әуежай мен метро станциясында террорлық шабуылдар жасалып 34 адам ажал құшқан еді. Оған қоса 200-ден астам адам жараланған. Ал Сирия үкіметінің әскері Пальмир қаласының шығысындағы Хайя жотасын содырлар бақылауынан босатты. Қақтығыс кезінде Ирак пен Левант лаңкестік ұйымының 70-ден астам жауынгері қаза тапқан. Оған қоса үкімет жасағы Дамаск пен Пальмирді байланыстыратын тас жолдың басым бөлігін өз бақылауына алып, лаңкестердің материалдық техникалық жабдықтарды тасымалдау үшін негізгі күре жолын кескен. Еске сала кетейік, Сирия әскері ежелгі қаланы азат ету операциясын өткен аптада бастаған болатын. Бірер күнде олар дала сұңқарлары жауынгерлермен бірлесіп басып алу операциясына кіріспек. Орынсыз қалжың үшін 5 жылға дейін бас бостандығынан айырылу. Минск әуежайында бір апта ішінде жалған ақпар берудің 2-1 дерегі тіркелді. Ойнаймын деп от басқан қос азаматта қазір қамауға алынды. Енді олардың кінәсі толық дәлелденсе, бірнеше жылын абақтыда өткізбек. Алғашқы ақпарды Мәскеуге ұшқалы тұрған 29 жастағы ресейлік азамат таратқан. Ол шалбарының қалтасында бомба бар деп жұртты дүрліктірген. Ал екінші жағдай бірнеше күннен соң қайталанды. Онда 36 жастағы Беларусь азаматы сөмкесінде жарылғыштың барын айтқан. Перуде ірі көлемде есірткі тасымалмен айналысқан екі француз азаматы қолға түсті. Олардың жанында жергілікті 4 азамат болған. Арнай жүргізілген операция барысында қылмыскерлерден құны 1 миллион ақш долларына бағаланған 100 келіден астам кокаин тәркіленді. Есірткі тасымалмен күресетін жергілікті ұйымның мәліметі бойынша бұл тауар Еуропаға жөнелтілмек болған. Айта кету керек, өткен жылы Біріккен Ұлттар ұйымы Колумбия мен Перуда кокаин өсіретін алдыңғы қатарлы елдер тізіміне қосты. Ал Беларусияда зейнетке шығу жасы ұлғайтылатын болды. Билік мұндай шешімді қабылдап қойған, тек ресми Минск зейнет жасын нақты қанша жылға өсіретінін әлі де саралауда. Ел үкіметі бұл ұсынысқа байланысты 3 нұсқа дайындап қойған. Енді соңғы шешім ел президенті Лукашенкоға байланысты болып отыр. Зейнет жасы Беларусь елінде қазір қызу талқыға түсіп жатқан басты тақырыптардың бірі. Ел үкіметі президентке 3 түрлі ұсыныс айтуда. Бірінші нұсқа бойынша әйелдер 60, ал ер азаматтарды 65 жастан зейнетке шығаруды ұсынуда. Бұл экономикалық тұрғыда өте тиімді болары сөзсіз. Ал қалған ұсыныстар бойынша әйелдер 58, ал еркектер 63 жастан зейнеткер атануына мүмкіндік бар. Жұмыс істеуге қауқарлы азаматтар саны азайып, зейнеткерлер көбейіп жатыр. Қазір еңбекке жарамды 100 адамға 60 зейнеткерден келеді. Тиісті шаралар қолданбасақ, бұл көрсеткіш өсе беретін түрі бар. Бұл мәселеге байланысты соңғы әрі нақты шешім қабылданған жоқ. Сарапшылар бұл ретте халықпен санасқан дұрыс екендігін айтуда. Бүгінде жаңа заңнаманы жергілікті жұртшылық толықтай қолдап отырған жоқ. Дегенмен шау тартқан қызметкерлер көбірек еңбек етуге дайын екендіктерін де айтуда. Әлеуметтік сауалнама нәтижесі бойынша жұмыс істеп жүрген адамдар зейнет жасының өсуіне еш қарсылық білдіріп жатқан жоқ. Керісінше, зейнеткерлердің өздері бұл бастаманы қолдамай отыр. Біз оларға мәселенің мән-жайын түсіндіруіміз керек. Тағы бір шешімін таппай тұрған мәселе жаңа жұмыс орындары. Сарапшылар зейнет жасы өсетін болса, екі қолға бір күрек таппай қалатындар саны да ұлғаяды деп отыр. Елдос Сапарғали, Дмитрий Двойнев, Александр Шурмалев, 24 KZ, Минск. АқШ президенті Барак Обаманың Кубаға жасаған 2 күндік ресми сапары аяқталды. Гаванадағы Хосе Марти әуежайынан оны мемлекеттік кеңес пен министрлер кеңесінің төрағасы Рауль Кастроның өзі шығарып салды. Сапар барысында Обама Кубаның ұлттық қаһарманы Хосе Марти ескерткішіне тағзым етіп, Рауль Кастромен келіссөздер жүргізді. Екі елдің ынтымақтастықта өмір сүруін көздеген басшылар түрлі салада әріптестік орнату жайын сөз қылғанымен ешқандай келісімге келіп, құжатқа қол қойған жоқ. Дегенмен бұқаралық ақпарат құралдарының алдына шығып мәлімдеме жасаған Куба басшысы, біз арамызды ажырататын емес, жақындататын жағдайларға назар аударуымыз керек деді. Өз кезегінде Барак Обама ерте ме кеш пе Куба тауарына салынған эмбаргоның алынатынын атап өтті. Кастро мырза, Панамадағы кездесуімізде бүгін қол жеткізе алмаған келісімге ертең жетуіміз мүмкін дегенді айтқансыз. Соңғы 15 айдағы қарым-қатынасымыздың жақсаруы осының айқын дәлелі десек болады.
оңай емес әрине. Бірақ біз бүгінде емес, болашақ тойлауға тиіспіз. Қазірде екі ел арасында түрлі сала бойынша әріптестік орнап келеді. Осы сапардың өзі жағымды байланыс жасауымызға айтарлықтай әсер ететініне сенімдімін. Ел жаңалықтарына ойыссақ, соңғы екі айдың ішінде Қарағанды облысында 15 жол көлік оқиғасы тіркелген. Салдарынан кәмелеттік жасқа толмаған 16 бала зардап шегіпті. Кей жағдайларға балғындардың өздері кінәлі дейді мамандар. Осыған орай Қарағанды облыстық жергілікті полиция қызметкерлері ерекше алдын алу шарасын ұйымдастырып, түрлі жол көлік апаттарынан жарақат алған науқастардың хал жағдайын сұрап, травматологиялық орталыққа барды. Полицейлер жастарға жол ережелеріне байланысты жан-жақты ақпарат берді. Біздің ең бірінші мақсатымыз балалардың жол көлік жарақаттылығының алдын алу. Яғни бұл бүгінгі күндегі біздің алдымызда тұрған ең өзекті мәселе. Жасалынатын жол көлік оқиғасының түрі бұл жаяу жүргіншілерді қағып кету фактісі. Емделіп жатқан балаларға алдағы уақытта осындай оқыс оқиға түспеуді және жол көлік оқиғаларында өзін қалай ұстау керек және жалпы қаладағы көлік ағынында көшеде қалай жүру керек, соның барлығын түсіндіріп. Ал Қостанай қаласында шағын бөлмесін шеберханаға айналдырған қолөнерші тұрады. Бір ғажабы ол жасаған ұлттық нақыштағы бұйымдарға өзге ұлт өкілдерінің қызығушылығы зор. Қарапайым тігіншінің қолынан шыққан көрпе, жастық, киім-кешек, той жабдықтары тіпті Еуропа елдері мен Америкаға да тараған. Шебердің бұйымдары қалай шетел асып жатыр? Толығырақ тілшіміз тарқатып берсін. Мұнда негізі ағаш, мына адамның бейнесі. Соны өзім дұрыстайтын жерін өзім дұрыстап, үстіп енді бұны үрімбұтақты өзімдей нетем. Райынгүл Рахалиева өзі ойлап тапқан бұл өрнекке үрімбұтақ деп атау беріпті. Тың дүниелер шабыт келгенде туат дейді шебер. Ұлттық рәсімдерге қажет дүниелерді түрлендіріп, оларға жаңаша рең мазмұн беру Райынгүлдің басты ұстанымы. Сол арқылы көне дәстүр қазіргі заманмен үйлесім табады. Тігінші тапсырысқа сай бұйым мен киімнің кез келген түрін тіге алады. Ол жасаған той жабдықтары шетелдерге де жол тартқан. Әулекөл тұрғында көршім неміс келіншек болды, соның інісі келді. Келмен. Солар Германияға алып кетті. Сосын бір жылы мына неге Наурызға шыққанымда бір орыс қыз маған 10 оюымен тігіп беріңіз деді. Америкаға кетті. Сонда оқиды екен. Сонда мен жолдастарыма берем деп. Сосын Турцияға сіңілім барғанда Турцияға көрпе сондай заттарды жібердім. Одан бөлек Польша мен Италиядан келген меймандарда қостанайлық қолөнершінің көз майын тауысқан еңбектерін қызығушылықпен аттай қалап алған. Шебер тіккен жасау киімдердің сапасы мен көркемдігіне қызыққан. Өзге ұлт өкілдері де қазір көптеп тапсырыс бере бастаған. Көршісі Валентина әже де тұрақты тұтынушыларының бірі. Қазақстанда туып өскен кейуана ұлттық бұйымдарды ерекше қадірлейді. Міне Наурыз мейрамы да келді. Балабақшадағы шөбереме қазақ көйлегі мен сәукеле тіктіріп алдым. Ұлттық киімдер, ондағы көмкерілген өрнектер өте әсем болады. Наурыз мейрамын асыға күтеміз. Мерекені тату тәтті қарсы алу біздің көршілердің бұл жұмыс дәстүрі. Райынгүл Рахалиева 3-ші топтағы мүгедек. Денсаулығы сыр берсе де, ол қолөнерді тастамақ емес. Қайта демеушілер тауып, цех ашсам деп армандайды. Оның мақсаты ұлттық өнерді дамыту, насихаттау. Сол үшін түрлі мерекелерде көрмелер жайып, бұйымдарын шығарып тұрады. Шебер Астана қаласында өтетін көрмеге дайындық үстінде. Абылай Маудан, Пермек Мұхамедияров, 24 кезет, Қостанай. Арна тілшілері әзірлеген жаңалықтар топтамасы осымен тәмам. Ден қойып тыңдағандарыңызға рахмет.